Assalamu alaikum. Уалейкум ассалам. Мен Азамат болмын ғой, кеше сізге хабарласып едім. Иә, есімде. Сәтбаев университетінің ұстазым дедіңіз ғой. Дәл өзі. Қандай мәселемен келдіңіз? Қандай мәселе болғанда былай, менің студенттерім арасында дарынды балалар бар. Соның бірі Талғат деген жігіт. Бір жоба жасап ойлап тапқан, соның жобасына қолдау іздеп келіп тұрмын осында. Түсінікті. Онда сіз біздің бастықпен сөйлесіп көріңіз. Бастықтарыңыз қолдайды деп ойлаймын. Енді болашақ жастар деп өзіміз айтамыз ғой. Қазіргі таңда Ұлттық ғылым академиясы жас ғалымдарға көңіл бөліп демеп жүр. Сіз осында отыра тұрыңыз. Мен қазір бастыққа кіріп шығайын. Жақсы. Әнімнің баласын үйлендіріпсіңдер. Тойға неге шақырмайсыңдар? Жайшылықта осы қайта-қайта хабарласасыңдар. Тойынасын жібердік, құдалықтың затын жібердік. Ұят емес пе? Жезден мойынды жет. Ренжімеңізші, сыбағаларыңызды алып келдім. Кеше саған телефон соғып едім ғой. Сол әңгімемді аяқтайын. Масқара, ана баланы таныстырамыз деп ұятты болдым мен. Сол жерде кіретін тесік болса кіріп кететін едім мен деген. Мынауыңыз анекдот болыпты ғой. Неге олай жасағансыздар? Енді неге жасаған кезде? Жезден ғой, ана досы екеу бір-біріне мақтанамын деп осы. Тапқан өтіріктер өтіріктеріне болайын. Мұғалімдегі мамандық керемет мамандық емес пе? Дұрыс па? Дұрыс айтасыз. Азамат та мұғалім, шәкірт тәрбиелеп отыр. Екінің бірінің қолынан келмейтін дүние жасап отыр. Мәлім, мен жездеңе осыны Құдайдың құттығын айтам. Мұғалім деген екінің бірінің қолынан келетін шаруа емес деймін. Осы күні ұстаздардың біз қадырын қашырып алдық. Дұрыс па? Менің әке шешем өзі ауылда қаншама жыл зейнетке шыққанға дейін ұстаздық етті. Осы күнге дейін әке шешемнен білім алған шәкірттері келіп, маған деген разылықтарын білдіріп жатады. Осы кісілердің арқасында қазір керемет жерде жұмыс істейміз деп айтады. Қандай білімді болдық дейді. Ұстаз дегеніміз жалпы. Ұстаздың жасап жатқаны ұлы іс негізінде. Осыны бүткіл ауыл аймақ болып, мемлекет болып қолға алуымыз керек біз. Сонда ғана біздің Қазақстанның болашағы жарқын болады. Дұрыс па? Дұрыс. Сен ана ауылға барасың ғой? Әй, мен тыңда. Ауылға барғаннан кейін әкеліншектеріңді жинайсың, шай бересің, дұрыс па? Жай өсікті соға бермей, осы ұстаздардың қадір қасиетін арттыру жөнінде жақсы әңгіме айт. Сен мені түсіндің ба? Мынауыңыз ақыл екен. Әрине. Лұқпан хакім айтқан ғой. Ұстазыңды атаңнан да әлсіз тұт деп, дұрыс па? Ұстаздық деген өте оңай жұмыс емес. Әрине, ана майыңды берші. Сізге арнап жасап алып келдім. Ауылдыкі ма? Ауылдыкі қолдың майы. Өзім жақсы көретіндей. Мә, тұздалған әнекей. Ауылдың мұғалімдерін айтам да. Сиырын да сауада, майын да былғайды, малын да жайлайды. Сөйтіп жүріп балаларға тәлім тәрбие береді. Ал нағыз ғалымдар біле білсең, сол ауылдан шығады. Қаншама ғалымдар шықты. Сондықтан біз ұстаздарға дұрыс көңіл бөлуіміз керек. Дұрыс па? Дұрыс. Ұстаздық деген өте керемет қой. Шәкірт тәрбиелейді. Менің баламда ұстаз. Қандай керемет шәкірттер тәрбиелейді әлі. Қаладағы ең керемет ойын-сауық саябағына қош келдіңіздер. Эй, Карл. Иә? Біз Сникерспен жұмыс жасаудамыз. Саябақ кеше болған. Мені шақырмадыңдар ғой. Негізінде бізде бармадық. Қызық болды ма? Ұмыт, Карл. Мен ойын-сауық саябақтарын ұнатамын. Азамат, мен сіз жайлы естідім. Сіз өз студенттеріңіз үшін осылай жүгіріп жүргеніңіз естіп, мен қатты қуанып қалдым. Иә, рахмет көп. Енді қолдан келгенше тырысып жатырмыз. Бірақ шын керек қазіргі жастар ғылымға қызыға бермейді ғой. Иә, өкініштісі қазір елімізде ғалымдардың үлесі өте аз. Оған көптеген факторлар себеп. Сондықтан ғылыми жұмыс бойынша айналысамын десе, біздің жастарға әрдайым есігіміз ашық.
Мен де сол мәселе бойынша келіп отырмын. Енді сіздер қандай көмек бере аласыздар? Біздің президент жанындағы Ұлттық ғылым академиясында әр ғылым бағыты бойынша жұмыс топтары құрылған. Жақсы, оның функциялары қандай? Ол жұмыс тобында еліміздегі үздік ғалымдар өздері бас қосып жобаларын ұсынады және бір-біріне жаңағыдай қолдау көрсетеді, сондықтан өз тәжірибелерімен алмасады және бір-біріне көмек қолын созады. Тағы да бір сұрақ қойсам, шынайы жауап берсеңіз. Жобалар осы ғылым академиясының төңірегінде қалып қоймай ма? Жоқ, қалып қоймайды. Біз үздік жобаларды коммерциализацияландыруға барынша көмек қолын созамыз. Түсінікті. Енді көп сұрақ қойсам айтпаңыз. Сұрап жатқан себебім, мен Талғат деген студентім бар. Өзі бір өзекті тақырыпқа жоба жасап шығарған. Соған мен де ат салысып жүгіріп жүрген жайым ғой. Сізге көрсетсем? Әрине, көрейік, беріңіз. Қарап шықсаңыз болады. Так. Ой, мынау керемет жұмыс қой. Жас ғалымдардың аяқ алысы мені қуантып отыр. Шынымен студенттің жұмысы ма? Мен студенттің жұмысы. Ендеше мен бұл жұмысты өзімен алып қалайын, ал сіз маған мұнда өз телефон нөміріңізді қалдырыңыз. Сосын мен сізге нақты жауабын айтатын боламын, иә? Тағы бір ұсынысым бар еді. Қандап тұрмын, айта беріңіз. Ғалымдар мен студенттер арасында кездесу ұйымдастырсақ қалай қарайсыз? Әрине, мен оған қарсы емеспін. Бірақ білесіз ғой, ғалымдардың қазір қол бос емес, ғылыми жұмыстармен айналысады дегендей, мен сізге бүгін ертең деп бір уәде бере алмаймын. Мен ол кісілермен бірінші хабарласайын. Егер ол кісілер уақыттары болып келісіп жатса, мен сізге бірден хабарым беремін, иә? Жақсы, түсінемін ғой. Жақсы, рахмет көп сізге. Жарайды, ендеше, сау болыңыз. Сау болыңыз, көп рахмет. Ей, Жансу, жақсы болдыға келгенің. Алдағы ағайындарды көргенде, мынау жездеңнің бір киген тоны енді. Осыны ініме бер, киіп тастасын, жарай ма? Жездеңнің жолын берсін. Мынау сосын тәтті кәмпиттер, мұнда ала бар, жарай ма? Айтпақшы, ана қызды не істейтін болдыңыздар? Ана қызды... Ойбай, атама? Атама масқара. Жүр, ел естімесін мына жағдайды. Басқамызбен таныстырып көру керек шығар. Жолға, мына жағдайдан кейін менің балам танысамай енді. Сұрап көрсеңізші. Жоқ деймін, менің балам тұйық, мен оны жақсы білем ғой енді. Мүмкін оған өзі сияқты, ақылды, мұғалім қыз керек шығар. Мұғалім? Иә, мұғалім қыз. Ай, мынауың жөнсіз. Жүр, ана таксиін күтіп қалатын бол. Мұғалім деймісің? Я же сказала, там 4 бет всего лишь. Презентацию подготовься для меня, пожалуйста. Сара, мен саған керемет жаңалығым бар. Неужели от тебя хорошие новости? Что? Бізді түсірілімге шақырып жатыр. Серьезно? Аха, бірақ басты рөл емес. Дәл қазір. Сотка? Жоқ, дәл қазір шығу керек. В смысле, дәл қазір? Ты издеваешься? Вдруг у меня урок? Вдруг меня мой аға ждет? Сара? Мен сені танымай тұрып, студенттің образына шық. Сүрлімге бару керек. Я не в образе. Мне действительно нравится учиться. Видишь, очки упали. Жоқ, барасың әлде?
Конечно, пойдем. Ты мне расскажи хотя бы, что за роль. Ну да, нормально, командно. Ничего не надо происходит. Талғат. Ауағай. Сен жобаңды ғылым академиясына өткіздің. Сені мақтап жатыр. Шылайды тұрсып алай мен. Не дерім білмей тұрып. Е, рас. Әзірге ештеңе айтудың қажеті жоқ. Қуанба әлі ерте. Жобаңды жақсылап қорғап шығуға міндеттісің. Міндетті түрде, ағай. Уайымдамаңыз. Үмітіңізді ақтайын. Әрине. Мен саған сенемін ғой. Алла сымбат, қайдасың? Мені университетті ұятқа қалдырма. Ана жігітті енді екінші рет қасыңнан көрмейтін болайын, ұқтың ба? Ана жігіт аға? Нұрланды айтам. Біз жай ғана доспыз. Көрдік қандай дос екендеріңді? Аға, негізі ол жақсы жігіт қой. Не, жақсы жігіт деп маңдайына жазып қойып ба? Жоқ, енді мен араласып жүрген. Енді араласпайсың. Түсінікті ғой. Одан да сабағыңа көңіл бөл. Жарайды, кейін сөйлесеміз. Индира, сәлем. Индира, сөйлесекші. Азамат, қойшы. Индира, тыңдашы мен. Саған қанша рет айтуға болады? Сен сияқты адаммен мүлдем араласқым келмейді. Сен сияқты деген ол қандай сонда? Өйдесінде тұрмайтын. Өзің кездесуге шақырып алып басқа қызбен жүресің. Осын айтайын деп бедің? Индира. Индира, біріншіден, мен басқа ешкімен кездескен жоқпын. Мен сенімен кездесуге асықтым. Екіншіден, мен Сараны аяқ астынан көріп қалдым. Көмек керек болған соң көмектестім. Ол рас. Азамат, маған оны енді қызық емес. Министрлікте жұмыс істеймін деп тағы өтірік айтқың келді ме? Индира, сен қалай түсінбейсің? Мен өтірікші емеспін, мен өтірік айтқанды жек көрем. Оны ойлап тапқан ата-анам. Менің мүлдем қатысым жоқ. Ата-анаңды кінәлайын дедің бе енді? Құдайым, сауыр бер. Сен өзің не деген қырсық қызсың, а? Мені бір рет адам сияқты тыңдай аласың ба? Индира. Кешір, Азамат. Индира, сөйлесейші. Сөйлесе алмайым. Сабақтарың жоқ па не? Актриса Аманның және де осы жобаға келгенім арқасында мен өте көп фанаттарға ие болдым, сондықтан барлықтарыңызға рахмет. Ты что, издеваешься? Думаешь, у меня никакого самоуважения нет? Ты что такое? Енді сен емес пе? Барлық ұсынысты қабылдай бер деген. Қараңыз, жүріңіз, сізге грим жасайық. Я сейчас подойду. Сәлем, Сара. Қасыласың? Жақсы. Сара, сен нағыз талантсың ғой. Жүрші. Дәл қазір кімнің мықты екенін дәлелдейтін сәт. Сондықтан өзіңді көрсетіп тасташы. Яма? О, Сара, сен де осында екенсің ғой. Көптен көрінбей кетіп едің. Ну да,
Я как бы учусь, как некоторые не имеют летней площадки. Сенің келгеніңді ешкім де байқамай қалды ғой. А кто-то должен был заметить, да? Съемки – это не твое. Пришло время это признать. Кто бы говорил? Ой, бір май бір әңгім айтқанда бір қалдатыңа қарамайсың бұл. Ой, бір бөсесің өлсенде бір, ә? Негізі, ұят жағдай болды, ұят жағдай. Қалай өтірге айтқанымды бар ғой, әлі түсіне алмай отырмай. Ой, сен ғой енді, ұлым шетелді оқиды деген соң, мен де бір мақтанайын деп, қалай өтірге айтып қойғанын білмеймін. Бұрын соңында ондай, ондайым жоқ еді. Негізі, қызым шетелге оқуға түсе алмай жүр. Бітіріп келсем дейді. Министрлікті істеймін деген ғой, сол ойымдағы негізі бар ғой. Мен балама бар ғой, министрлікті шынымен енді жұмыс тауып қой. Бірақ мұғалім боламын деп отырып алдым емес пе? Министрлікті жақсы жерден тауып қойған шығарсың. Әй, қайбір жетіскен жұмыс істейсің, сол барып кел, шауып кел ғой. Бізге не керек сол? Санжардың баласы министрлікте жұмыс істейді деген ат қой бізге керек. Ей, осы мақтанғанды қашан қоямыз осы? Сенен жұққан ғой. Ой, сен ғой енді өзің бастап. Мына жасқа келіп осы мақтанғанды қою керек ау деймін. Соны айт. Артымыздан өсіп келе жатқан ұрпаққа не дейміз, ей, бала шағаға? Қатты соқтым ау деймін өтірікті. Бәсе, қатыным қақалып шашады ғой. Ода қызы, қой деп бір түртіп қалса болады ғой. Енді сен де бір қарап қоймайсың барасың. Е, қарадым, қарасам ол басқа қарап, саған қарап отыр ма, түсінбей қалды. Сені, осы әдетті қояйықшы. Қоя, ұят болар. Сен кешір енді мен. Сен де кешір. Сені дұрыс түсінбей қалама деп ойладым. Айгүл, мен құрыдым. Енді не істеймін? Менің басыма түскен сынақта тек сен мені құтқара аласың. Одан кейін өмір бірсектерге лейтенант сөз. Қыздар, дайынбыз ба? Да. Онда бастаймыз. Камера. Есть. Мотор. Есть. 714 бір-бір. И начи. Сен неге олай істедің? Осының бәрін неге маған айтпадың, а? Сен дұрыс түсінбей қалама деп ойладым. Айгүл, мен құрдым. Мен не істеймін? Менің басыма. Менің басыма. Стоп. Менің басыма түскен сынақтан тек сен ғана алып шыға аласың. Көмектесші маған. Да, дайын. Камера. Мотор. 714 бір-екі. И начали. Сен неге олай істедің? Осының бәрін неге маған айтпадың, а? Сен дұрыс түсінбей қалама деп ойладым. Айгүл, енді мен не істеймін? Менің басыма үсті түскенде сен ғана мені құтқара аласың. Көмектесші маған. Өмір деген алма кезек. Кезінде сенің бағың жанып еді, ал енді маған мұқтаж болып отырсың. Стоп! Мадина, сценарийден ауытқымаймыз. Сіз импровизация болады деп едіңіз ғой. Окей, сол текст қала берсін. Сара, соңғы дубль. Репликанды ұмытып қалып жүрмей. Сценарийді оқыдың ба? Сенің қазіргі өміріңе қатты ұқсайды екен, е? Это! Сара, саған не бол? Не істедің сен? Не істедің? Она сама заслужила. Жоқ, сен
Мына кылыгың мен карьераңа үлкен нүкте койганыңды билесиң бе? Мен койдум. Я? Это сен койдуң. Енді буған да мен кінәлімін бе? Конечно. Ты прекрасно знаешь, что на площадке Мадина. Сон біліп тұрып, ты сюда меня пригласил, да? Сара, сенің бұндай қылығың мен бізді ешқандай түсірілімдер шақырмайды. Шақырмасын. Я буду учиться. Индира, сөйлесекші. Тоқташ. Индира, тыңдашы деймін. Тыңдаш. Мұнда бізден басқа адамдар да бар ғой. Ақырын сөйлеу керек. Мен олар қызықтырмайды. Мен сенімен сөйлесуім керек. Мен сенімен сөйлесуім келіп тұрған жоқ. Қалай сөйлесуім келіп тұрған жоқ? Азамат. Сөйлесесің. Азамат. Сөйлесесің. Қош. Индира. Маған бір мүмкіндік бер. Мен барлығын түсіндірем. Сен түсінесің бе өзі? Сенімен сөйлескім келіп тұрған жоқ деймін. Көргім де келмейді сені. Жарайды. Енді мүлдем көрмейсің. Азамат. Не айтқың келіп тұр? Айтшы енді. Жақсы деп ойландың ба? Иә, ойландым ба. Үйшіңдегілер біле ме? Иә, білет. Айтып қойған ол кісілерге де. Сонда да, жақсылап ойлан. Оқудан қазір кетіп қалсаң, кейін дипломсыз қаласың. Ағай, мен ұзақ ойландым. Былай қарадым, былай қарадым. Болмаған соң осы нақты шешім бұл. Иә, Азамат. Мына студенттің оқуда шығып жатқанын білесің бе? Жоқ, өзім қазір естідім. Сол естіген соң келіп тұрмын. Аға, негізі ерден жақсы оқитын бала. Өзім де түсінбей тұрмын қалай болғанын. Иә, мүмкін сенің сабақ беру стилің ұнамайтын шығар. Ағай, мен оқудан шығуыма Азамат Санжардың түк те қатысы жоқ. Енді не себеп бердің? Иә, айтшы. Аға, мен өзім жеке сөйлессем бола ма? Жарайды. Сымбат. Сымбат. Саған не болды? Мен танымағансың ба? Екеуміздің араласпағанымыз дұрыс. Не үшін? Ағам екеуміз жайлы бәрін біліп қойыпты. Маған сенімен араласпады. Сымбат, сымбат, сымбат. Сымбат, сіз кішкентай балаңыз ба? Енді ағаңыз сөйлеспеді дейді, солай сөйлеспей кетеміз бе? А сен жаман жігіт екенсің. Сымбат. Маған қарашы. Қарашы маған. Мен саған түрім ұнамай ма? Білем, шағдайым онсыз да ұнамай. Сен түрің онша емес пе ғой? Мен саған қалай қарап жүрмін? Сымбат.
Sonda ikimizin aramızda mahabbat, sezim. Bunun bir kuru bekir mi? Biz küspeyimiz mi? Küresin gelip bara jatsa, özün küresi bar. Ağayınды köndürüp kör. Аф. Не болды, Эрден? Таныштық па? Оқудан не үшін шығайын деп жатсың? Әлде, мен қинап жүрдім. Ағай, мен шынымды айтсам, шаршап кеттім. Дұрыстап түсіндір. Неден шаршады? Әйеліміз екіміз ажырасамыз деп шешті. Соның бәрін ұмыту үшін басқа қалаға кету керек болып тұр. Ерден, сенің отбасында қандай жағдай болып жатқанын білмеймін. Менің ата-анамның өзі қанша жыл отасқан. Бірақ әлі сөзге келіспей жатады. Өмір сонысымен қызық қой. Ерден, ажырасу ол шешім емес. Сен қайта проблемаңда проблема тудырасың. Маған мынаны айтшы. Әйеліңді жақсы көресің ғой? Е, жақсы көрем. Бірақ екеуміз бір-бірімізді түсінбей кеттік. Үйде күнде ұрыс, күнде жанжал болған соң барлығын тастап кету керек болды бірақ. Естерімді өлмей кеттім. Тіпті шынымды айтсам, үйден береке қашты. Ерден, иә, түсінемін. Әйел затын түсіну өте қиын. Эмоцияға беріліп кетеді. Сабырсыз, шыдамсыз. Бірақ сен жылы-жылы сөйлес. Еркелет, алдақ қой. Жағдайын түсіндір. Ол егер сені шын жақсы көрсе, міндетті түрде түсінеді. Ортадағы баланы ойла. Қазір тастап кетсең, ертең ренжейді. Әке, сен мені кезіңді тастап кеткенсің деп айтсаң, не істейсің? Өкінесің. Бар байлығың солар, соны сақтап қал. Ерден, сен мықты жігітсің. Сенің жасағаныңды мен жасай алмас едім. Сенің жасында отбасын құра алмас едім. Қазірдің өзінде дайынмын ба, дайын емеспін мен білмеймін. Бірақ сол отбасынды сақтап қал. Сен былай істе. Үйге бар, әйеліңмен жақсылап отырып сөйлес. Оқудан да шықпа, ажыраспа да. Ер жігіттің басына не келіп, не кетпейді. Енсеңді көтер. Бәрі жақсы болады. Әйеліңмен сөйлес. Жарай ма? Егер көмек керек болса, маған айт.
Келісіп қой.